Қайырлы күн, қазақ елі, қайырлы күн, қостанайлықтар. Эфирде тобылтыныса ақпараттымдықтамасының тікелей көрсетілімі. Біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен. Студияда мен сүйікті әртесім Маргарита Иванова. И моя замечательная коллега Акбатан Дуйсенбай. Друзья, наш эфир начинается. В прямом эфире мы работаем, как и всегда. И с удовольствием ожидаем ваши звоночки по номеру 543904, код города 8-714-2. Плюс хорошая новость для наших зрителей. Это наш новый номер WhatsApp, куда тоже можно отправлять свои сообщения с приветами, с поздравлениями, с пожеланиями. В общем, здесь на ваш вкус и цвет, а мы сможем сделать ваш праздник незабываемым. И әріптес мәйт бақшы, бізде жақсы жаңалықтардың бірі WhatsApp номеріміздің қосылуы. Дәл осы экранның сол жақ бөлігінде көрсетілген нөмір, біздің WhatsApp нөміріміз дәл қазір ашық, дәл қазір байланыста, дәл қазір онлайн деп айтуға болады. Сондықтан қандай да бір құттықтауларыңыз болса, немесе тілектеріңіз наурызға, мерекеге, бүгінгі тіпті мерекеге байланысты болатын болса, біз сіздердің жазбаларыңызды міндетті түрде күтетін боламыз. Дәл осы WhatsApp нөмірге жіберіңіздер. Друзья, как всегда, для сегодняшнего эфира мы подготовили много чего интересного, чтобы вы провели это время с пользой, с интересом, да? Чтобы у вас было чем подпитаться в эмоциональном плане, в творческом, в умственном. В общем, наши гости будут этому способствовать, а еще большое количество интересных рубрик и, конечно же, та самая информация, без которой не обходится ни один эфир. Ну, например, прогноз погоды. Олай болса, бағдарламамыздың басын әдеттегідей ауа райы болжамдарынан бастап алайық, одан кейін толығырақ тарқата жатармыз. Саған плюс бір, демек, күн жылынып келе жатыр деген сөз. Күннен күнге міне, ауарайы керемет болып, күн шуағын шашып, аздап-аздап қармыз еріп, әсіресе түсім езгілінде, сондай шуақты күндердің бірі туып жатыр деп айтуға болады. Такая весна, что мы радуемся в конце марта, да, что плюс 1 градус. Как-то, что не минус 20 уже неплохо, да? Но что делать? Все равно уже потихонечку плюс вступает в свои права. Я смотрю там дальше прогноз погоды на неделю, вперед на две. Ну, конечно, это еще не точные сведения, но, тем не менее, мы видим уже потепление такое основательное. Будем надеяться, что больше этот прогноз не переменится, что непременно будет плюс 5 дальше, плюс 10, 15. В общем, настоящая весна уже устаканится. Ну а пока будем наслаждаться тем, что есть. Будем проводить время вместе с вами. И будем поддерживать теплоту души и сердец здесь, в этой студии. Я сондықтан енді әдеттегідей бағдарламамыздың басын ауыраймен бастадық. Одан кейін біздің қызықты айдарларымыз бар, дандық ақпараттарымыз бар, және тағы бір айтатын қызықты мәліметіміз бар. Немесе ақпарат, немесе хабарландыру деп айтылға болатын шығар. Өйткені бүгін 20-шы наурыз ұлттық спорт күні. Жалпы қазақ халқының бірнеше спорт түрлері бар. Ұлттық оның ішінде тоғызқұмалақ, бәйге, көкпар, қазақ күресі деген секілді ойындарды, ұлттық ойындарды спорт түрлерін айтуға болады. Дегенмен оларды толығырақ біз алдағы уақытта тағы да айтатын боламыз. Негізгі күн, мысалы 22-сіне дейін біз неше түрлі мерекелерді тойлап жатырмыз. Жаңару күні, ұлттық киім күні, ал бүгін ұлттық спорт күні. Жалпы наурыз айы мерекемен берекеге толы.
У каждого дня свое название, свои какие-то традиции, особенности. Но сегодня нашим зрителям нужно будет настроиться на то, что 90 минут преимущественно мы, конечно, будем говорить о национальных видах спорта, да? И гости наши будут как раз по этой тематике, да? Ну и вы, друзья, можете с нами делиться. Может быть, у кого-то есть какие-то чемпионы, может быть, заняли какие-то интересные места в последнее время. Это все можно озвучить здесь и сейчас. Для этого мы работаем в прямом эфире, а мы с удовольствием вас поздравим с вашими победами. Алдағы уақытта студиямызға чемпиондар келеді. Чемпион демекші енді есіме түсіп жатыр. Күшті керемет сұхбат құрамыз. Осы ұлттық спорт түрлері туралы толығырақ тарқатамыз, кейіпкерлерімізбен, спикерлерімізбен, қонақтарымызбен. Осы тақырып аясында сұхбат жүргізетін боламыз, сондықтан құрметті көрермен арнадан алыстамай тек бізбен бірге болыңыздар. Ал бізде келесі кезек бір өлең, бір әлем айдары. Давайте посмотрим. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім. Өзің барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арман ғып, боданына бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме, өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алталаш, азаттығым, қадырың де жоғында. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да, Алла берген азаттықтың әрсәті, аманат қой маған, саған оғанда. Саясатқа сермей алмай сем серді, езгі күнге тері қалдым еңсемді, жел тоқсанда жалынатып жастығым, құрсау болған, темір қоғам теңселді. Есте даңқы, қыршындардың қалдыма, 86 ерлігім бе ең соңғы, уа еркіндік, құның немен өлшенді? Уа еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп, боздақтарым өлсөлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырым да өлшеулі. Бағдарламамыздың шымылдығын әндетіп, өлеңдетіп бастадық. Енді біздің көрермендерге тағы да айта кететін хабарландыру. Кішігірім, 22 наурыз күні, ұлыстың ұлы күнінде біз Тобыл тынысы бағдарламасы тікелей эфирге шығатын боламыз. Ал біздің ерекшелігіміз, яғни тікелей эфир күндегіде 12:00-де емес, 11:00-де басталады. 11:00-ден 2 сағат бойы мынау біздің тілшілер дәл осы жүргізушілер студияда отырса, ал тілшілер түрлі аудандардан, я Қостанай облысының түрлі аудандарынан, ауылдарынан, немесе қаланың орталығынан тікелей байланысқа қосылып, дәл сол аймақ, дәл сол мекен қалай тойлатып жатыр екен Наурызда. Содан хабар беретін болады. Сондықтан дәл осы эфир меніңше өте қызықты өтеді. Біздің көрермендерге жіберіп алмаңыздар дегіміз келеді. Я тоже продублирую эту информацию, вдруг кто не понял, не услышал. Важно, важно, друзья, что в пятницу, я уже говорила об этом и здесь с тобой, да, и на Талантайме я эту информацию повторяла, и не лишним будет еще раз озвучить. Мы работаем в прямом эфире в пятницу, 22 числа. У нас будет большой праздничный эфир, и чтобы вы не забыли,
запутались. Всегда мы в 12 начинаем, да, свой эфир. В этот раз все несколько иначе. В 11:00 мы уже будем в эфире. Наши коллеги будут работать в самых разных точках нашего города. И не только. Mm-hmm. Будут передавать нам привет и передавать ту самую праздничную атмосферу. Поэтому, друзья, присоединяйтесь к нам. Это будет расширенный выпуск программы «ТОБОЛТНС». Не полтора часа, как привыкли наши зрители, а целых два. Поэтому, друзья, звоните, поздравляйте своих близких, передавайте приветы, празднуйте этот замечательный весенний праздник вместе с нами. Көктемгі мереке деп жатырмыз, және осы бір наурыз айымен тұспа-тұс келген Рамазан айында мұсылмандар үшін өте қасиетті ай. Сондықтан дәл осы айда ораза тұтып жатқан жандарды, оразаларыңыз қабыл болсын дегіміз келеді. Жалпы сауаптан жасын, жасаған дұғаларыңыз, тілектеріңіз қабыл болсын осы бір қасиетті айда. Ну и возвращаясь к сегодняшнему дню, мы только в начале нашего эфира, все еще впереди, все самое вкусное и интересное. Ну и для начала предлагаю высвободриться, послушать хорошую музыку. Олай болса, семейге кезек берейік, бірақ біздің көрермендер арнадан алыстамасын. Керемет әсемәнді тыңдап алайық, көңілімізді көтерейік, одан кейін арнамызға қайтадан ораламыз. Сені мәңгі-мәңгі жаула жанды Қалмашы жалғыз Сұлулығың мәңгі-мәңгі баурап алды Мазалады, мазалады мені-мені Сағыны жазалады, жазалады мені-мені Мазалады, мазалады мені-мені Сәрінді жазалады, жазалады мені, мені Қалайша байқамадың, жалғы сен айтар әнім Оралшы қайта жаным, қайта жаным Қалайш жайта бамын, сүйем айталамын Атыңды қайталадым, қайталадым Мазалады, мазалады Жылатасың мәңгі-мәңгі жүрегімді Айрылмас жандай Сүрейікші мәңгі-мәңгі бұл өмірді Бір ой мазалады, мазалады мені-мені Сағыныш жасалады, жасалады мені-мені Бір ой мазалады, мазалады мені-мені Сағыныш жасалады, жасалады мені-мені Қалайша байқамады, жалғыз сен айтар әлі Оралшы қайта жаным, қайта жаным Қалайша жайта бамын, сүйем айталамын Атыңды қайталадым, қайталадым Мазалады, мазалады мені
мазалады мені, мені. Бір ой мазалады, мазалады мені, мені. Сағныш жасалады, жасалады мені, мені. Қандай тамаша. Осындай қазақша әнді тыңдап, көңіліміз азда болсын көтеріліп қалды. Және біздің WhatsApp нөмірге жоғарда айтқан келген құттықтауымыз бар екен. Дәл осы кезекте құттықтау лигіне берейік. Бүгін 20-шы наурыз Рақымжанұлы Нұрғиса жиеніміздің 37 мүшел жас туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз деген екен. Зор денсаулық тілейміз, отбасына амандық. Ойлаған арман мақсатына жетсін демекпіз. Тілек білдірушілер Тұрсынбековтер, Ахабаевтар отбасы құттықтайды. Шыны керек осы отбасының, керемет отбасының біз әрқашан құттықтауларын қабылдап, тікелей эфирде жолдап тұрамыз. Сондықтан сіздерге шаңырақтарыңызға, отбасыларыңызға бақ, береке тілейміз. Наурыз құтты болсын, келе жатқан ұлыстың ұлы күні сіздердің шаңырақтарыңызға құт береке әкелсін. Сондықтан осындай туған күн иелері болып жатырса, бізге біздің WhatsApp нөмірі әрқашан ашық. Наши самые искренние пожелания, поздравления, идущие от самого сердца, тепла, добра, здоровья, процветания, счастья, всего того, что только пожелает ваша душа, ну и, конечно же, исполнение всех-всех-всех желаний, и тем более, что это поздравление озвучено здесь, такое большое количество народа смотрит, да, все эти положительные флюиды наполняют произнесенные нами слова, я думаю, что это все непременно сбудется, причем очень-очень скоро, друзья мои. Если вы хотите точно так же поздравить своих близких, мы с вами на связи 54-39-04. Или 4-39-04 дейсіз ғой. Жалпы біздің экранда, біздің қазақтың ұлттық ойындарының бейне көрінісі жүріп жатыр екен. Мәселен, көк бар, міне, қазандыққа үлкен қойдың серкенің осындай керемет көрінісі қандай, иә? Дәл осы қазандыққа сала ма, әлде салмай ма, деп бүкіл дүйім жұрт қарап отырады. Сондықтан ұлттық спорт күні құтты болсын. Алда дәл осы тақырыпта біздің қонақтарымыз келеді. Меніңше бүгінгі эфир қызықты өтетін секілді. Және енді ұлттық спорт түрлері жайлы айтатын болсақ, оның ішінде қазақ күресі, тоғызқұмалақ, бәйге, көкпар, біз білмейтін тағы да басқа ұлттық спорт түрлері бар. Түрлер жетерлік, соның ішінде ұлттық ойындарымызға да біз алдағы уақытта тоқталатын боламыз. Ұлттық ойындар ерте заманнан қалыптасқан дәстүрлі ойын сауықтарының бір түрі, оның бастауы тым тереңде ғасырлар қойнауында жатыр. Осы ойындар негізінде әр халық әртүрлі жаттығулар жасау жолымен дене шынықтыру ісінің негізін салды. Бұл бертін келе шынайы спорт ойындарының шығуына түрткі болып, оның адам денсаулығын жақсарта түсуде пайдасы зор екені белгілі. Мәселен, қазақтың ұлттық ойындары бабаларымыздан қалған асыл қазына деп айтуға болады. Сондықтан халықтық мұраны үйренудің әрі күнделікті тұрмысқа пайдаланудың заманымызға сай ұрпақ тәрбиелеуде орасан пайдасы демек. Ойын әр баланың алдынан өмірдің жарқын сәттерін ашып, жеке қасиеттермен біте қайнасып, әрі қарай дамуымен ұштасады. Сондықтан міне тоғызқұмалақты ойнағанның өзінде оған ұшқырлық керек, оған қандай да бір математикалық сауаттылық керек, иә, бәрін есептеп сол қанша тоғызқұмалақ жіберу керек, қалай жүру керек деген секілді өзінің ойынның да бір ерекшеліктері бар. Сондықтан алдағы қонақтарымызда осы бір тоғызқұмалақ ойындарының жеңімпаздары. Вот после музыкальной паузы мы с тобой, если и не станем спортсменками настоящими, то, во всяком случае, очень много узнаем о национальных видах спорта, да? И я предлагаю вам тоже окунуться в эту замечательную атмосферу. Никуда не уходите, после короткой паузы мы продолжим. Арнадан Астамагзар. Yeah.
Құрметті көрермен, біз тікелей эфирімізге қайтадан оралдық. Әсем әнді тыңдап алып, қонағымыз студиямызға келіп жайғасты. Олай болса, таныс болыңыздар. Тоғызқұмалақ шеберлері Садыр Амина және Серікбай Нұрислам. Студиямызға қош келдіңіздер. Кішкентай ғана шеберлер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Күшті. Күшті ма? Негізі осы күн басталғалы бері өте уайымдап едім. Осы жаққа келгеннен бастап, барлығы жақсы болып келді деп айталамын. Басында қобалжу болды, иә? Қандай қалай болады деген секілді. Жоқ, бірақ мен осы жерге тағы келгенмін. Екінші рет келуім мен үшін қуаныш, иә. Мәссаған. Ал тоғызқұмалақ шеберлері деп жатырмыз. Осы ұлттық спорт түрі жайлы не айтасыздар? Тоғызқұмалақ сіздердің өмірлеріңізде қандай орын алады? Негізі тоғызқұмалақ деген ойын, ол ерте заманымыздан келе жатқан, және де 4000 жылдық тарихы бар. Ол тіпті Абайдың да ең сүйікті ойыны екенін білетін шығарсыздар, иә? Абайдың сүйіп ойнаған ойыны, кішкентай жас кезінен бастап. Және де осы тоғызқұмалақ ойыны өзіне ұқсас ойындарға қарағанда анағұрлым күрделірек болады. Себебі тоғызқұмалақ ойынының себебі осы тоғызқұмалақ ойынында арифметика мен алгебраның элементтері де кездеседі бар. Иә, және де осы тоғызқұмалақ ойыны ол біздің ойлау қабілетімізді артып, сақтау қабілетімізді артып, ойлау қабілетімізді өсіреді тіпті. Оның терапиялық сипаты да зор. Мәссаған. Иә. Yeah. Яғни ойнаған адамның ақылы артып, шамалы ойлау қабілеті жоғарылайды. Иә. Yeah. Ал Нұрисламға тоғызқұмалақ қалай екен? Тоғызқұмалақ күшті ойын. Күшті ойын. Болды ма?
Жақсы. Жалпы, тоғызқұмалақпен айналысқандарыңызға қанша жыл болды, қанша уақыт болды? Мен осы тоғызқұмалақпен айналысқаныма 8 жастан бастап айналысам. Осы 2024 жылда 5 жыл болады. Мәссаған? Иә. Осы тоғызқұмалаққа келген негізі мен үшін ең дұрыс шешім деп ойлаймын. Себебі тоғызқұмалақ ол тек қана қайсарлықпен ойлау қабілетін арттырмай ғана ол өмірде әр дайым дұрыс шешім қабылдауды үйретеді мен үшін. Осындай құпиялар бар дейсіз ғой. Иә. Ал Нұреслам қанша жыл айналысқан екен? Мен 7 жастан 1-ші сыныптан айналысып жатырмын. Қазір 5 6-шы сынып оқушысың. 5 жыл болды. 5-6 жыл болып қалды, иә? Мәссаған. Керемет. Ал жетістіктеріңізге шолу жасасақ, қандай жетістіктер бар? Осы тоғызқұмалаққа келгеннен бастап, қандай жарыстардан жүлделі болдыңыздар? Мен осы тоғызқұмалаққа келгеннен бастап, өзімнің тренерлеріме алғыс жолдағым келеді. Өте оларға ризамын, себебі осы кішкентай кезімнен бастап, мені жарыстарға шығарып, үлкен кісілермен ойнап, мен олар арқылы өзімнің деңгейімді көтеріп, опыт жинап алдым десем де болады. Оның арқасында, солардың арқаларында мен осы 2023 жылдың Азия чемпионы атанып, Қазақстан Республикасының призері мен чемпионы да атандым деп айтамын. Мәссаған, тамаша, бәрекелді. Сосын қазіргі кезізге қайта оралсақ, менде жетістіктер негізі өте көп. Осы тоғызқұмалақтан да, осы тоғызқұмалақтың арқасында осында телевизияға шақырулар да осы көбейіп бара жатыр десем де болады. Жалпы енді мынау тоғызқұмалақ ойынына келетін болсақ, Нұреслам, әуелі тақтаға, яғни партаға отырамыз, екі қарсыласың болады, тоғызқұмалақты таратамыз, сосын процесс қалай жүреді? Процесі... Бүгін енді тоғызқұмалақты әкеп көрсету керек еді, болмай қалды. Ал, ауызша айтайық. Тоғызқұмалақ ойынында тоғыз құмалақ болады. Әр бөліктерде, иә? Тоғыз құмалақтан болады. Әр бөлікте. Демек, тоғыз құмалақты бұлай әр бөлікке таратамыз. Негізі тоғыз құмалақ екі адам арасына ойналады. Тоғыз құмалақ ол... Яғни, тоғыз құмалақ ол екі тақта, яғни екі қазаннан, 18 отаудағы 162 құмалақтан тұрады. Және де ойын барысында әр ойыншыға бір қазанмен, яғни өзінің қазанмен, тоғыз отаудағы 9-9-дан 81 құмалақ тесілі болады. Енді мынау енді шахмат ойнаған кезде уақытқа қарайды. Ал тоғыз құмалақта осындай бар ма мысалы? Иә, бізде... Уақытың үш түрі бар, яғни рапид, блиц, және де классика. Егізде негізі шахматта үш минуттан дейтіндер болады ғой, ал бізде классика дейтіміз кейде бір жарым, екі, немесе екі сағатқа созылады. Яғни екі адамға екі сағат беріледі, және де бір жарым сағаттардан, немесе де бір. Рапид дегеніміз, рапидта ойын 20 минуттан болады, ал блицта бізде... Бұрында 7 минут болатын, ал қазір 5 плюс 2, яғни біз мысалы сағатты басқаннан кейін, бізге 5 плюс 2 секундтан қосылып отырады, сағатты басқаннан кейін, 100 жасағаннан кейін. Сондай өзінің бір шарттары бар, иә? Негізі осы атақты спортшылар кейбір кезде 7 минут болғанда уақытты бүтіп қалуы мүмкін, иә? Ал солар үшін де осы тоғызқұмалақ 5 плюс 2-ні шартқан деп айталам, себебі олардың кішкене уақыттары көбейіп, оларға ойлау кішкене уақыт көп жетсін деп осы 5 плюс 2 форматын ұсынған. Жақсы, Амина. Ал, Нұреслам, сен уақытпен есептеген кезде ең үздік көрсеткішің қандай болды? Немесе тоғызқұмалақ ойнаған кезде? Ұзақ. Ең үздік көрсеткіш, самый лучший? Ойын. Аха, ойын. Азия чемпионатында, может. Кіммен ойнадың? Қандай көрсеткіш көрсеттің? Мен Қырғызстаннан келген балалармен ойнадым. Мәссаған. Моңғолстаннан. Мәссаған. Ой, Моңғолиядан. Еще бір елдерден. Шет мемлекеттерден келген ойыншылар, иә? Кім жеңді? Мен сол кезде екінші орын алып қалдым, бірінші орын Қазақстанның баласы тоже алды. Қазақстандық
қателеспесем Ақтөбе қаласынан Ғалымжан Темірлан дейтін яуын оқушы салды. Біздің Қостанайда тоғызқұмалақ қалай дамып келе жатыр, қарсыластары мықты ма? Негізі көбінесе адамдар тоғызқұмалақ тек Қазақстанда, осы Ресей емес, енді осы Қырғызстан, Монғолияда ойнайды деп ойлайды, бірақ Қазақстан тек қана, осы тоғызқұмалақ тек қана Қазақстанда ғана емес. Сонымен қатар Ресей, Германия, Франция, Чехия деген алыс жақын шетел дерде кейіннен таралған ойын болып саналады. Мәссаған Германия деген шыны керек таңғал отыр. Да, осы тоғызқұмалақ үш рет қателеспесем дүниежүзілік зияткерлік ойындар. Ойындардың қатарына кірген. Олимпиадасының я бағдарламасына енген екен. Және де біз көбінесе осы шетелдіктермен ойнау үшін 2009-шы осы қосымша ақпарат болсын, 2009-шы жылдың 15-ші қыркүйегінде бір қателеспесем канадалық ойыншымен жоқ канадалық бір бала атымды қалдым, бірақ ол осы тоғызқұмалақтың онлайн форматын ұсынған сайтын. Сол үшін де біз сол сайт арқылы шетелдіктермен немесе шетелдіктер бізбен ойнап үздік ойындарды сақтап алып оларды талдай алады. Мәселен, онлайн ойнаған жақсы ма, әлде мұны тоғызқұмалақты таратып, кәдімгідей қолмен ойнаған жақсы ма? Білмеймін, бірақ мен үшін тақта мен ойнаған дұрысырақ. Тақта мен, иә? Көзбен қарап, ойының барлық атмосферасын сезіну, оның барлығы, мне кажется, күштірек, иә. Ал тоғызқұмалақты ойнау барысында процесс қалай жүреді, қарсыласыңды қалай бағамдайсың, ойынды қалай ойласу керек? Тоғызқұмалақ ойнау барысында мен негізі қарсыласым келесі қандай ход жүру керек деген кішкене сезінем. Ол мысалы көзбен көрсете ма, немесе кішкене былай маған қарап, одан кейін сол бір отауға қарап неткеннен кейін мен түсінем осы жүрісі жүретіндігін. Және де біз мысалы тоғызқұмалақта ход санау дейтін бар. Мысалы ход санағанда да мен примерно есептеймін, ол мынаны тартқаннан кейін соны ход санап жатыр деп өзіме соны ұғып, солай ол сияқты ойлап бастаймын. Демек мына тоғызды таратқан кезде мына келесі сегізге дейін жетеді, иә, қателеспесем? Иә. Сондай бір қалай жүретіндерін шамалы бағамдап, көрсетіп қояды, иә. Осы тоғызқұмалақ негізінде логикаға да әсер етеді. Біз яғни мына жүргеннен кейін ол нені алады, мен нені аламын деген осы бізде тәсілдер де кездеседі, қолданылады. Тамаша. Ал Нұрислам тағы не айтады екен? Жалпы мынау тоғызқұмалақ спорт түріне, ұлттық спорт түріне сіздерді әкелген кім? Мені бағыттаған негізі менің одноклассниктарым ғой. Сыныптастарым, иә, итермеледі бұл спортқа. Мен 115-ші мектепте 2-ші сыныпта оқығанда мені осы спортқа итермелеп, мені қызықтырды десем де болады. Олар үшін мен осы спортқа қызығып, олар үшін де бардым. Ал Нұрисламды кім бақыттаған екен? Мені, мен өзім көрдім тоғызқұмалақ ойнап жүрген сыныптастарым. Сосын барған кезде ұнады ма? Иә. Сразу ойнап кеттің бе? Бірден? Жоқ. Мен үйрендім. Қарадың, үйрендің. Бір жылдан кейін жарыстарға шықтым. Бір жылдан кейін? Мәссаған. Ал қазір жаттықтырушыларыңмен қандай жұмыстар жүргізіп жатырсыңдар? Қандай конкурстарға дайындық бар? Менде қазіргі жаттықтырушым Әбілбеков Батырхан. Сосын оған дейін де мен екі жаттықтырушым болды. Ол яғни Бегазин Медет пен Серікбаева Құрала дейтін. Мен қазір сол үш жаттықтырушымен алдағы майда болатын Қазақстан Республикасының чемпионатында дайындалудамын. Осы сол чемпионатта Алла қаласа үш алтын аламын деп жоспарлап жатырмыз, иә. Жақсы. Тамаша, ал Нұрислам? Менде де чемпионатқа дайындап жатырмын. Мені дайындап жатқан Бегазин Медет. Тамаша. Ал отбасыларың қалай қарайды? Ұлттық спортқа көзқарастары қандай?
сендерді қолдап, қолпаштап отыратын шығар, е? Иә, менің отбасым оған өте жақсы қарайды, яғни мен кейде шығып кеткен ойларым болған, шығып кетем ба деп, бірақ ол кезде мен отбасыма қайтамаған, қолдау көрсетіп жоқ шықпа, сен осы тоғызқұмалақ ойынның сен дамытуың керексің, оны осы тоғызқұмалақ ойынның сен шетелдіктерге көрсетіп, Қазақстанның атын биіктерден көрсету керексің деген қолдау болған. Сол үшін де мен осы жерде мен жаттықтырушыларымды да қолдау болғаннан кейін мен оларды сүйіп, осы тоғызқұмалақ ойынды сүйіп ойнап жатырмын. Тамаша. Ал армандары қандай екен кішкентай шеберлердің? Мен негізгі арманым қазір осы тоғызқұмалақтан спорт шебері деген атақты алып, одан кейін де халықаралық спорт шебері деген атақты да алғым келеді. Осы тоғызқұмалақтың деңгейін көтеріп, Қазақстанның атын шығарып. Ал менікі әлем чемпионатынан чемпион болу және тоғызқұмалақтың шебері болу. Мәссаған. Шебері әрі чемпион болу, иә? Ал біздің көріп отырған көрермендердің арасында туған туыстарың болуы мүмкін, жақын жандарың болуы мүмкін, сыныптастарың болуы мүмкін, жылы лебіздеріңізді арнауға болады, немесе сәлем жолдауға болады, иә, Нұрислам? Кімге сәлем жолдайсың? Мен сәлем ата-аналарыма, сосын сыныптастарыма жолдаймын. Жақсы. Ал Аминаның сәлемі? Мен сәлем қазірде көріп отырғандарыңыз болса, менің әпкеме және туған туысқандарыма сәлем. Тамаша. Керемет келіп, керемет сұхбат бергендеріңізге көп рахмет. Алда чемпион деген атақпен күтсеге үлкен жүлделер болып жатса, міндетті түрде дәл осы тобылтыңыз бағдарламасына келіп, жүлделеріңізді көрсетіп, біздің көрермендермен бөлісе жатарсыздар. Олай болса, аздаған үстеген құрметті көрермен біздің Амина мен Нұрисламның жаттықтырушысын студиямызға қабылдайтын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирімізге қайтадан оралдық. Әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Көріп отырғандарыңызды біз жалғыз емеспіз тағы да. Біздің студиямызға керемет қонақтарымыз келіп жайғасты. Тоғызқұмалақ шеберлері, кішкентай шеберлер, Інжу Шотбай және Амантаева Милана, кішкентай шеберлердің жаттықтырушысы Құралай Серікбаева. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күй қалай? Жақсы. Жақсы. Керемет. Енді Құралай хан, біздің студияға шеберлерді алып келдіңіз. Бүгін 20 наурыз, ұлттық спорт күні. Сіздерде де мерекеленіп тойланып жатырған шығар, қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр, содан бастасақ. Сәлеметсіз бе, біріншіден наурыз мейрамы құтты болсын сіздерге. Иә, бүгін ұлттық спорт күніне арналған іс-шарамыз аяқталды. Осы бағдарламаға келмес бұрын үздік ойыншыларға марапатталды. Біздің үлкен спортшылардың арасында өтті ол жарыс. Яғни үздік спортшылар бұл тоғызқұмалақтан, иә? Ал кім шеберлер атанды, мәселен, осы күні? Бұл жарыстың нәтижесі бойынша бірінші орын ерлер арасында біздің жаттықтырушымыз Медет Бегазин алды, екінші орында Қостанай облысының үздік ойыншысы әлем чемпионатының күміс жүлдегері Айдын Жакиев алды. Және екінші орын болды, оны Мұнайдаров Рауан және Жоламанов Алмат иеленді. Және қыздар арасында жаңағы айтқандай әлем чемпионатының үшінші орын жүлдегері Айым Әлібек қызы, екінші орында Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы жасөспірімдер арасында Айым Назымова алды. Және үшінші орында Амина Сәдір жаңағы Азия чемпионы. Және екінші орында Қастай Фарида Арқалық қаласының ойыншысы. Яғни бүкіл облыстан жиналды, иә? Ашық қалалық жарыс болды, иә. Тамаша. Ал біздің кішкентай шеберлер қатысты ма? Кішкентай шеберлердің жарысы
алдағы уақытта болады, Наурыз мейрамына арналған жарысымыз сол кезде. Шеберліктерін тексереміз. Жақсы. Ал олай болса, жақынырақ танысайық. Өздеріңізді таныстыра өтсеңіздер, қандай сыныпта оқисыздар, тоғызқұмалақпен айналысқандарыңызға қанша жыл болды? Я в четвертом классе. На тоғызқұмалақ хожу с 6 лет, сейчас 11. Тамаша. Мен шатпайын жүмін, төртінші сыныптамын қазір. Мен тоғыз мағықты алты жасымнан бастап, төрт жыл айналысып жүрмін. Тамаша. Қандай кереметі? Ал төрт жылдан не үйрендік? Мен төрт жылдан ход санауды үйрендім, және дұрыстап ойлану, және ход санау, жаңа дебюттерді үйрендім. Тамаша. Ал қандай қалаларға бардыңыздар? Қазақстанның қандай қалаларына байқауға? Алматы, Ясделев, Тараз, Павлодар, Ерементау. Қарағанды. Қарағанды. Мәссаған. Бұл да бір жетістік, е? Кішкентай осындай шеберлер Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап жүрген. Ал Инжу? Мен Қазақстанға бардым, Ерементауға, Павлодарға болды. Жақсы, бұның өзі үлкен жетістік. Ал Құралай ханым, айтыңызшы, мынау Қостанайдағы тоғызқұмалақ қандай қарқынмен дамып келеді? Оқушылардың арасында қызығушылық қанша пайыз? Қазіргі уақытта өте қарқынды дамып келатқан ойын тұр ғой, тоғызқұмалақ. Және біздің президентіміздің өзінің жолдауында да айтып өтті. Ұлттық ойындарымызда тоғызқұмалақ ойындарын дұрыс дамыту керек деген сияқты. Өте жақсы дамып келатқан ойын. Және біздің Қостанай облысы осы соңғы жылда айтатын болсақ, 2023 жылдың қорытындысын айтатын болсақ, кішкентай жас өспірімдер арасында біз бүкіл облыстардың ішінен екінші орынға иеленіп, медаль жөнінен. Және жасөспірімдер арасында бізде қараша айында командалық чемпионат өтті. Біздің қыздарымыз да, ұлдарымыз да үшінші орынға ие болды жүлделі. 23 жылды біз өте жақсы аяқтадық деп айтуға болады. Және 24 жылға жоспар өте көп. Тағы биік белестерді бағындырады деген үміттеміз. Бізді жаңа үш оқушымыз Азия чемпионатына барып, Монголия еліне. Садыра мені Азия чемпион атанды. Нұрислам Серікбай екінші орынға еленсе, және Назымылайым ол да екінші орынды еленді. Мәссаған. Өте жақсы көрсеткіштер көп болды бұйыл. Жалпы Қостанайдың қорында жүлде көп. Жүлде жас өспірімдерде көп. Енді біздің жастар мен 15, 17, 16, 19 жастар осы бүгін жолға шықты Өскемен қаласына. Қазақстан Республикасының чемпионатына сол оқушыларымызға сәттілік тілейміз. Жүлделі орындармен келет деген үміттеміз. Енді жалпы жақсы қарқынмен дамып келатыр. Өте қарқынды дамып келатыр, иә. Өйткені пайдасы өте зор ғой балаларға. Математика жағынан болсын, логикалық ойлауды дамытатын, және шыдамдылықты, төзімділікті дамытатын ойындардың түрі ғой. Балаларға өте ұнайды. Жарыстар бізде өте көп. Біз мысалы оқушылардың көбісі жаңа орын алып отқан біздің қалалық спорт мектебі бар, нөмір екінші, біз сонда жаттығамыз. Тіркелуге болады. Дайындық бізде тегін бәрі. О, тегін тоғызқұмалақ үйірмесіне жазылып, осы ұлттық спорт түрімен айналысуға болады. Иә, дамытуға үлес қосуға болады. Оқушыларға әр мектепте ол өтеді. Немесе Инстаграм желісінен тауға болады. Нөмір екінші спорт мектебіне тіркеліп, сосын бізге келуге болады. Жақсы. Ал ата-аналарының көзқарастары қандай? Біздің жарысқа бару жүрген оқушылардың ата-аналарының көзқарасы өте жақсы. Жарыстан балаларды қалдырмайды. Мұғалімдеріне де үлкен рахмет. Түсіністікпен қарайды, себебі бізде жарыс жағын айтып кеткенде жылдың басынан бастап, мысалы оқу аяқталғанға дейін ай сайын жарыс. Соған оқушыларымыз біздің сабақта да үздік
үздік және тоғызқұмалақта да өте жақсы өнер көрсетеді. Үлгірем деген бала. Енді математикадан үздік болатын ау, тоғызқұмалақ ойлау қабілетін дамытады деп жатырмыз, е? Ойлары шүкір болады деп жатырмыз. Ал математикадан біздің шеберлер қалай екен? Өздері айтасың. Математика сабақ қиын ба? Математика сабақ. Мен тоғызқұмалаққа қатыспай жүргеннен математикадан кішкене төмен түсіп қалған. Ал бірақ та қазір уже қатысып жүргеннен көтерілді математика. Сонда маған жеңілірек болды. Сонда тез есептейміз ба? Иә. Yeah. Ал Миланаға қалай екен математика? Оңай ма саған? Да, математика очень, тоғызқұмалақ очень помогает. Также в тоғызқұмалаке нужно считать, умножать, прибавлять. И из-за этого математика у меня становится лучше. Тамаша. Енді шыны керек, біздің ұлттық спорт күні, ұлттық ойындар күні деп жатырмыз қой. Әсіресе қыз балаларына да тоғызқұмалақтың пайдасы зор, е? Ал енді біздің кішкентай шеберлердің армандары қандай екен? Біздің алдағы жаңа болып өткен студиямызға болған ол шеберлерден де сұраған едік. Ал Энджумен Миланадан сұрайық. Армандарыңыз қандай? Мен менің арманым тоғызқұмалақтан Азия чемпионы болғым келеді. Мәссаған. Сосын? Сосын әр елдерге барып, соларды көріп, барғым келіп тұр сол. Ал Милана? Ну, у меня тоже стать чемпионом Азии, чемпионом мира. Побывать в многих странах, городах. Тамаша. Жалпы мынау тоғызқұмалаққа жаттықтырушы ретінде айтыңызшы, тоғызқұмалаққа жазылғаннан кейін үйірмеге оқушылар қатысқаннан кейін олардың енді мына шеберліктерін көріп бірден жарысқа жібересіздер ме, әлде шыңдайсыздар ма? Қанша уақыт? Жаңа Нұрислам айтып жатыр, бір жыл дайындалдың, бір жылдан кейін шықтың деген. Жаңағыдай кейбіреуінде мысалы талант, тума талант дейді ғой, тез ұғатын оқушылар және баяу ұғатын оқушылар. Мысалы бізден жоқ, екі жыл жарысқа шыққан жоқ. Ал кейбіреуі, мысалы Нұрислам сияқты, ол тез ұқса, әрине бірден жарысқа шыға береді. Бірақ шыңдалып шыққан дұрысырақ қой. Бізде бірақ қалалы жарыстарға барлығы қатыстырыла береді шыңдалу үшін. Сосын облысқа қатысады, содан барып республикаға іріктеуден өтсе, егер балалар онда республикаға қатысады. Оқушылар бірінші келген кезде көп тастап кететіні, бізде бір-екі ай біз бір тактиканы үйрете береміз ғой. Кейбіреу жалығатындар бар, иә. Шыдамды, жаңа төзімділікті шыңдайды деген мысал ғой. Төзімділер қалады, үздік болып сосын өнер көрсетеді өздері. Төзімді соңында жеңіп шығады дейсіз ғой. Жақсы. Енді менің сұрағым келіп отырғаны, Энджу айтып жатыр, иә, тоғызқұмалақ маған ұнайды деп. Ал отбасыңда неше баласыңдар? Сол сенен кейінгілерде, сенің алдыңдағыларда тоғызқұмалақ ойнайды ма? Иә, менің отбасымда бес адам. Менің менде екі сіңілдерім бар. Біріншісі ол менімен бірге тоғызқұмалаққа қатысып жүреді, ал екіншісі кішкентай әлі, 3 жасында. Бұйырса, егер өскен кезде біз кішкентай сіңілді тоғызқұмалаққа да береміз. Тамаша. Енді айтып жатырсың ғой, менен кейінгі сіңілім, ол сенімен жасы шамалас. Екеуің тоғызқұмалақ ойнайсыңдар ма? Ол да тоғызқұмалаққа барады, сен де тоғызқұмалаққа барасың, үйде отырып, тоғызқұмалақты жайық қойып тақтасын, бір-біріңмен қарсылас болып шынығасыңдар ма? Иә, мен кейбір кезде оған дұрыс ходтарын түсіндіремін, не үшін ол жүру керек екен, ходты дұрыстап санауға үйретемін. Мынау отбасындағы тәрбие де баста тұлғаның қалыптасуына
зор ықпалын тигізеді ғой. Демек, мынау қазіргі заманда 21-ші ғасырда балалардың көбісі смартфонға тәуелді, сабақтан келгеннен кейін смартфонға кіреді, сосын түні бойы отырады деген сияқты, ал осындай міне тоғызқұмалақ секілді ойды дамытатын, ұшқырлықты арттыратын ойындарды неге балалар үйлеріндегі жаңағы апалармен, сіңлілермен, інілермен, тағы да басқа кішкентайлармен ойнамасқа, иә? Жо? Иә. Жаңа айтып жатырсың, ходтарды үйретемін деп. Ал кім мықты, сен мықтысың ба, әлде сіңілің мықты ма? Бірақ кейбір кезде ол кішкентай болғанымен мен оған көмектесемін де жақсы ходтармен. Өтірік жеңіп қаласың ба? Иә. Бірақ та бізде кейбір кезде тең ойын шығады, бір кезде ол ұтады және кейбір кезде мен ұтамын. Тамаша. Миланың да інісімен келеді. Милана, да, иә? Кішкентайымыз. У меня тоже есть младший брат. Мы с ним тоже вместе ходим на тоғызқұмалақ. И когда приходим домой, мы с ним иногда играем. Я его учу некоторым дебютам, ходам и все такое. Мәссаған. Қандай керемет шеберлер өздерінің туысқандарын, өздерінің отбасындағы мүшелерін тартатын, иә, осындай керемет ойынға. Неге басқа нәрсеге емес, ұлттық әсіресе, иә, ұлттық тоғызқұмалақ деген ойын шыны керек осындай ұрпақтардың арқасында ұмытылмайды. Әрі қарай жалғасын таба береді, егер де жақсы жаттықтырушы болса, сіз секілді. Қанша жылға жуық қызмет етудесіз? Мен негізі өзім екінші сыныптан бастап ойнаймын тоғызқұмалақты, бірақ жаттықтырушы ретінде жұмыс жасап жатқаныма биыл 5-ші. Ең бірінші оқушыларым осы Інжу, Милана жаңа. Тамаша. Соларды міне кішкентай кезінен әлі күнге дейін келеді. Өте қатты үйреніп қалдым. Бір апта көрмесем сағынып. Ал біздің кішкентай шеберлер апайларын бір апта көрмесе сағына ма екен? Қандай күндерде сабақ жүреді, тоғызқұмалақ сабақ? Каждый рабочий день. Иногда бывает то, что по субботам тоже. Тренировки идут, чтобы дополнительно. Потому что иногда бывает по субботам, потому что могут уезжать, и тогда тренировок не будет. И поэтому делают иногда по субботам. Кез келген уақытта біздің кішкентай шеберлерді бүгін жаттығу жасаймыз деп шақырсаңыз, жетіп келеді секілді, иә, міндетті түрде. Демек жақсы көреді, жақсы көріп ойнайды. Жаңа айтып жатырсыз ғой, 5 жылға жуық жаттықтырушы болып қызмет еттім деп. Негізгі мамандығыңыз қандай? Мені қызықтырып отырған сол сұрақ. Негізгі мамандығым дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Бірақ тоғызқұмалақпен? Тоғызқұмалаққа жаттықтырушы ретінде орналасып өте жақсы көретін ойыным кішкентай кезімнен. Ал мына оқушыларды тоғызқұмалаққа баулыған кезде, оқытқан кезде нені басты назарда ұстау керек, неге мән беру керек? Басты назар негізі оқушыдан да қызығушылық болу керек. Жаңа айтып жатырсыз ғой, біреу тастап кетеді, иә? Иә, әрине, оның спорт болғасын әртүрлі жағдай болады. Егер ойыншыда қызығушылық болса, жаттығуға да жеңілірек те, және нәтижеде жақсы болады. Оқушыларға болашақта жаңағы армандарына жетеді деген үміттемін, өйткені қызығушылар өте зор. Иә, мен де тілек білдіремін. Рахмет. Айтып жатыр ғой, чемпион болғым келеді деп. Иә, алдағы уақытта сіздерді, чемпион болғандарыңызды осы жерде атап өтетін болайық, үлкен кубоктармен, медальдармен, иә, осында студияға келіп керемет сұхбат беретіндеріңізге сендіміз және күтеміз. Бүгінгі алтын уақыттарыңызды арнағандарыңызға көп рахмет. Ұлттық ойынымыз ұмытылмасын, әрі қарай жалғастыра беріңіздер, тоғызқұмалақты тастамаңыздар, иә, үлкен қалаларда үлкен жетістіктерге жете беріңіздер дегіміз келеді. Рахмет. Олай болса, құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін арнамызға қайтадан оралатын боламыз. Алыстамаңыздар.
жүрегімді бағындырған тек сен. Шын бақытты кезім боп, алып ұшып жанымаған жетсен. Махаббаттың сырын шертем, арманымды жеткізейін таңға. Өзіңдей сұлу көркем, әдемі қыз бұл ғаламда бар ма? Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін әсем әуеннен кейін арнамызға қайтадан оралдық. Бізбен бірге болғандарыңызға тағы да алғыс айтамыз. Дегенмен біздің қызықтар әлі таусылған жоқ. 13:30-ға дейін біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Бүгін 20 наурыз ұлттық спорт күні деп жатырмыз. Жалпы ұлттық спортымыз ғана емес, бүгін спорттық нағыз күн десек болады. Спорт жайлы тақырып аясында кеңінен сөз қозғайтын боламыз. Спорт сегодня окружает нас повсюду, да, весь эфир посвящен этой замечательной тематике. Ну а вместе с тем у нас есть поздравления, как раз в тему, надо сказать, потому что в Черногории завершился Кубок мира по боксу среди молодежи. В составе сборной команды Республики Казахстан был Кайратулы Бексултан. В супертяжелой весовой категории спортсмен завоевал серебряную медаль. Конечно же, эти успехи неразрывно связаны с теми людьми, которые наставляли, да, этого спортсмена, воспитывали, помогали ему, в общем-то, завоевать эту самую медаль. Это тренер спортсмена, его отец, тренер высшей категории Сламжанов Кайрат. А также за воспитание спортсмена отвечает заслуженный тренер Республики Казахстан по боксу
Алиса Побег-Мукушев. Наши поздравления нашей команды. Будем надеяться, что у этих людей будет еще очень много призовых мест, медалей, в общем, поводов для того, чтобы оказаться в этой самой студии. Ну а сегодня мы их поздравляем. Бізде тобыл тынысы бағдарламасы шын жүректен құттықтайды. Әрқашан Қостанай өңірінің, Қостанай қаласының атын шығаратын, Қазақстанға танымал ететін біздің жерлес спортшыларымыз көбіге берсін дегіміз келеді. Жалпы енді бүгін шыны керек сондай бір кішкентай спортшылардың біздің жердің атын шығаратын өсіп келе жатқан байқап жатырмыз. Ол тоғызқұмалақтан болсын, ол көкпардан болсын, ол бокстан болсын, жалпы спорт түрінен, е? Сондықтан спортпен айналысыңыздар. Дене салауатты өмір салтын ұстаныңыздар, дұрыс тамақтаныңыздар. Әсіресе бүгін дәл қазір біздің түскі уақыт, түскі ас мезгілі, иә, түскі астың уақыты деп айтайыншы, дұрысын айтқанда. Сондықтан біздің көрермендер теледидарды қосып, біздің тобыл тынысын бағдарламасын көріп отырған көрермендер болса, астарыңыз дәмді болсын дегіміз келеді, және дұрыс тамақтаныңыздар. Возможно, прямо сейчас нас, кстати, смотрят те же боксеры, футболисты, не знаю, конькобежцы, кто угодно. И у вас есть повод нам сообщить какие-то ваши крупные победы, участие в соревнованиях республиканского уровня, областного, международного. Мы с удовольствием принимаем ваши поздравления, пожелания. Также озвучим их в прямом эфире нашего телеканала. Пишите на номер WhatsApp, обращайтесь к нам по прямой линии 543904, код города 8714-2. WhatsApp номеріміз әлде жұмыс жасауда, жалпы тобыл тынысы бағдарламасы қосылған бетте тікелей эфирге. Біздің желілерімізге шыны керек түрлі-түрлі қоңыраулар келіп жатады, хабарламалар келіп жатады, бірі достарының, бірі туыстарының туған күндерімен құттықтап жатады. Сондықтан бүгін туылған жандарды шын жүректен туылған күнімен құттықтаймыз. Және бізге хабарламаларыңызды жазып жіберсеңіздер, экранның сол жақ бөлігіндегі WhatsApp номер сіздер үшін арналады және ашық деп айтуға болады. Жалпы бүгін 20-ші наурыз, шыны керек ұлттық спорт ұлықталатын күн. Бүгінгі эфиріміздің толық барысын, толық тақырыпты бүгінгі эфирге арналған осы спорт күніне арнап жатырмыз. Сондықтан спорт ол адамның өмірінің бір бөлшегі секілді, өйткені мына қозғалыс тірек, адам туылғаннан бастап қарапайым спортпен шұғылданады десек болады. Оның жүруі, оның жүгіруі, оның тағы да басқа жұмыстарды атқаруы, барлығы осы спортпен тығыз байланысты. Мектепке бірінші сыныпқа барғаннан бастап біз дене шынықтыру сабағын өтеміз, жоғары оқу орнында дене шынықтыру сабағын өтеміз. Сондықтан міне жұмыс мезгілінде де кейде шаңғыдан болсын, немесе волейболдан болсын, жарыстар өтіп жатады. Жалпы біздің телеарнаның ұжымы да ондай жарыстарға қатысады, бірінші орын алады. Жалпы біздің телеарнаның қызметкерлері де жан-жақты деп айтуға болады. Ну что же, мы продолжим спортивную тематику обсуждения, но несколько позже, а прямо сейчас предлагаем немножечко расслабиться нашим зрителям и окунуться в волшебный мир музыки. Музыка.
оның жүрегі мұз екен, көңілі көз екен, мұң түрлі құбылған, бір түрлі қыз екен, қиялы жүз екен, мен оны түзетем, бір түрлі болса да, сүйкімді қыз екен, жүрегі мұз екен, көңілі көз екен, мұң түрлі құбылған, бір түрлі қыз екен, қиялы жүз екен, мен оны көрермен тікелей эфирімізге қайтадан оралдық, ары-қарай жалғастырамыз. Біз тағы да жалғыз емеспіз, Маргарита, иә? Біздің студиямызға қонақтарымыз келіп жайғасты. Бүгін 20 наурыз ұлттық спорт күні деп жатырмыз. Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Және бізде студияда қонақта құрметті көрермен Жүрсін Абылайхан Ерланұлы және Қалтаев Наурызбай Қуанышбекұлы. Көкпардан Қазақстан Республикасының спорт шеберлері және Қостанай Көкпар командасының ойыншылары. Ал студиямыз қош келдіңіздер. Көңіл-күй қалай? Жақсы. Қобалжу бар ма? Жоқ, нормал. Ал Көкпар туралы толығырақ тарқататын кезең бізге қызық. Сіздер қалай айналысасыздар, қанша жыл болып шолданып жүргендеріңізге, енді ұлттық спорт туралы. Жалпы бірінші Көкпарға тоқталайықшы. Сіздердің өмірлеріңізде алатын орны. Көкпар енді ата бабамыздан, әкешемізден, аталарымыздан келе жатқан ұлттық спортымыз ғой. Сол және де өзіміздің атадан балаға мұра болып келе жатқан нәрсе, қанда бар нәрсе. Сондықтан өмір бойы осы туғалы ес білгелі осы аттың жанындамыз, аттың айналасында. Сол содан алыс ұзамай осы әрі атты ұлттық спортымызды дамытып, сол қолымыздан келгенше бәрін жасап жатырмыз, осы спорт түрімен айналысып. Жалпы осы Көкпарға мен өз басым ең басында бәйгеге шаппам. Кішкентай кезімнен бастап, осы әкем үйретіп, кейін осы қала жаққа қартай ауысып, сол жерде кісілермен танысып, не істеп әкем жіберген болатын. Сол жерде 4-5 жылдың көлемінде бәйгеге шаптым. Одан кейін салмағым өскеннен кейін бәйге аттарға жеңіл балалар керек. Сондықтан салмағым өскеннен кейін осы Көкпарға қартай қызыға бастадым. Сол сөйтіп ағаларымен сол жерден біріміз бір жерде жүргендіктен танығандықтан сол жерде сұранып, ақырындап айналыса бастадым. Сол Көкпар аттарына мініп, сұрап, үйреніп дегендей. Және де сол Көкпарға енді келе бастаған кезде осы Заречный жерінде ұлттық спорт мектебі ашылған, жасөспірімдер, жас балаларға арналған. Сол жерге ең бірінші түлектер болып кірдік. Сол жерде сол спорт мектебіміздің намысын қорғап дегендей сол жерде үйреніп, жаңа ағаларымыздан оқу жаттығуларын жасап, сол әзірге қазір осындай деңгейге жетіп жатырмыз. Ал сізге тоқталатын болсақ? Иә, мен өзім оңтүстік қазақстан Түркістан облысы келесі ауданынанмын. Қостанайға осы арнайы Көкпарға келгенбіз. Қостанай облысының намысын қорғап осылай осы жақта шалып жатқанымызға биыл құдай қаласа 2-ші жыл. Былтырғы жылы осы Көкпар Қостанайда шаптық. Қостанайдың намысын қорғап, Қостанайдың атынан Қазақстан Республикасының чемпионатында 2-ші орын алғанбыз. Мәссаған. Неліктен сол оңтүстіктен Қостанайға Көкпар үшін келдіңіз бе? Иә, Көкпар үшін келдік. Енді ағаларымыз болды, бізді шақырған, сол кісілердің сөзін жерге тастамай осында ауысып, осы жақтың намысына шауып жатырмыз. Ал айналысқаныңызға қанша жыл болды? Айналысқаныма сізде бәйгеден бастадыңыз ба? Жоқ, мен таза Көкпардан бастағым. Адына лиф қой. Жақсы. 16 жасымызда, 15 жасымызда. 16 жасымызда алғаш Түркістан облысының сборнына кіріп, сол жақтан шауып басталғанмын. Содан соң, осы былтыр 2023-те, осы Қостанай облысына келіп, осы жақтан
шығып жатырмыз Қостанай облысынан. А Қостанай сіздің бағыңызды ашты деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Қандай жетістіктер бар? Бізде Түркістан облысына шапқанда тек жасөспірімдер жастар арасында шапқанбыз, ал енді Қостанайға келіп ересектер арасында өзіміздің бағымыз сынап, ересектер арасында екінші орын алғанбыз. Айтатын айырмашылық өте көп ересектер мен жастар арасында. Мәселен қандай айырмашылықтар бар? Жас арақашықтығы, ол жақта енді тәжірибелері үлкен кісілер болады. Неше жылдан бері айналысып жатқан сол кісілермен үзеңгілес болып, шабу өте ерекше ғой оның орны. Бөлек, азарты бөлек. Тамаша. Ал мынау енді көкпарды ойнау үшін аттың құлағында ойнау керек. Қалай жүреді, қалай баптайсыздар атты? Қанша уақыт жаттығасыздар? Мәселен, алда жарыс делік. Жалпы енді бұл жерде аттан бөлек жаңағы жігітте сол атқа сай болу керек. Екеуі де бірге 24 сағат бойы бірге дайындалуға жет. Бір-біріне сай болу керек, бір-бірін түсіне білетіндей. Ол мысалы жай келе салып бір басқа атқа міне салып дегендей. Екеуінің арасында бір былайша айтқанда байланыс болу керек, связь болу керек, бір-бірін түсіне білетіндей. Аттың қыр-сырын қарап, атты әртүрлі оларды адам сияқты түсінеді, білет, үйреткен нәрсені жақсыны, жаманды деген сияқты. Сондықтан сол атпен бірге көбірек уақыт өткізу керек, бір-бірін түсіну үшін сол жаңағындай. Атты да дайындаймыз, өзімізде дайындаламыз, аттан бөлек жаңағындай залға барамыз, дайындыққа, күрес залына, темір көтеретін залына. Сол сияқты сол атқа өзіміз сай болуымыз керек. Сол кезде жақсы нәтижесін береді, ойын шығады, сол сияқты. Енді байланыс болу керек деп жатырсыз ғой, қалай түсіну керек? Сіздің көкпарда жеңіп шығуыңыз үшін астыңыздағы атыңыз қандай болу керек? Мәселен? Жалпы негізі көкпар атын таңдағанда да ол бәйге атымен салыстырғанда екеу-екі түрлі. Көкпар аты жүректі болу керек, көзінің жаңағы қас қабағына, мүшесіне, дене мүшесіне, тұрқысына, кеудесіне қарау керек дегенде әртүрлі. Өзінің формасы арнайы көкпарға деп жаратылған өзінің сондай формалары болады, соны таңдай білу керек. Сондықтан сол таңдағаннан бөлек ол атты баптай білу керек, арнайы формасына келтіріп, егерде ат бабына келмесе, дұрыс өнерін көрсетпейді, дайын болмай жарысқа. Былайша айтқанда адам мысалы жарысқа барған кезде көбісіне қобалжу болады, ол жануарларда да дәл сондай жағдайлар болады. Сондықтан жандай жақсы дайындықтар жасау керек, бабына келтіру керек, атты түсіне білу керек, былай көріп байқап дегендей аттың қыр-сырын, мінезін, сондай бәрін соған арнап. Әр атқа әр түрлі өзінің белгілі бір дайындықтар болады, тактикалар болады, жасалады. Және соған бөлек жігітте сай өнер көрсету керек. Мысалы ат мықты болып бала үстіндегі бала дайын болмай қалса, ол мысалы аттың бағын байлайды, ат дайын болып тұрады, үстіндегі жігіт дайын болмаса ойын шықпайды. Кейде мысалы жаңағындай ат дайын болмай қалып үстіндегі палуан жасап тұрса, мысалы шабатын жерде шаппай қалып, мысалы соғатын жеріне соқпай қалса дегендей сондай жағдайлар болады. Кейде қырсық мінездер де болады, иә? Болады әрине, иә, ондай. Сондайды қалай бағындыра аласыздар? Енді баптаймыз. Ол жерде енді әртүрлі нелер болады, қамшымен дегендей сияқты тәртіпке келтіріп, алдап сулап үйретіп, жаңағындай атқа деген махаббат болу керек. Оны махаббатты бөле білу керек, және де оны сол нормасын ұстай білу керек. Қатты жаңағындай беріліп кетуге де болмайды, атқа босаңсыруға болмайды. Атта мысалы жеңіл нәрсені біледі, жаның қинамайтын нәрсені біледі. Сондықтан сол екі ортаны ұстай білу керек. Баланс ұстау керек десе. Иә, баланс ұстау керек. Ақсам. Ал енді сіз оңтүстікте ойнадыңыз, Қостанайда ойнап жатырсыз. Қандай айырмашылық бар? Бір Қазақстан болғанымен әр өңір әртүрлі шығар. Әр өңір әртүрлі, иә. Енді Қостанайда бізге арнайы өзімізге қалаған аттарымыз алып бере алады мысалы. Жаңағыдай қолдаушымыз өте керемет мысалы. Олжа Агро, Айдарбек Қожаназаров ағамыз бар. Бағдәулет Асанов ағаларымыз бар, осы кісілер өзімізге лайықты аттарды алып береді. Например, енді аттың да аты бар ғой, ең жақсыларын таңдап, өзімізге ұнаған ең жақсы керекті атты астымызға мінгізіп бере алады. Ең басты айырмашылық осы деп айта аламын. Оңтүстікте олай емес па? Оңтүстікте солай десек болады енді, бірақ ол жақта бізден тәжірибесі мол кісілер өте көп. Конкуренция көп. Конкуренция көп ол жақта.
Біз ол жақта, былай айтқанда, екінші номер шабандозар оқып кетеміз. Ал Қостанайда, Аллаға шүкір. Номері біріміздің сүй. Солай айтсақ та болады енді. Бірақ бұл жағы Қостанайда 12 аттың барлығын сағадай сайық болған. Облысқа, Қазақстан чемпионатына керек болса, Қазақстанның атынан намыс қорғауға дайын. Ал енді 12 ат деп жатырсыз, демек 12 шабандоз болады. Ал көкпар ойынын жалпы түсіндіре өтсеңіздер, қалай ойналады? Негізгі ережесі қандай? Жалпы көкпарға 12 ат, 12 шабандоз қатысады. Ол жерде ойынға 4-4-тен шығып жатады. Мысалы, хоккей, футзал ойыны сияқты 4-4-тен ауысып, кезек-кезек ауыса береді. 12 адам болса, соның 4-еуі шығып ойнап отырады. Және ол жерде де шабуылшы болады, қорғаушы болады. Әр спортшы жаңа өзінің позициясында ойнайды, өзінің міндетін атқарады. Қорғаушылардың мысалы жұмысы ол өзінің шабуылшысын қорғау, оған жол ашу, оны сақтау, жаңағы басқа қарсылас команданың қорғаушылары біздің жаңағыдай шабуылшыларымызды соқпас үшін, жолын жаппас үшін соған бар әрекет жасаймыз, салым салу үшін, жаңағыдай жеңіске жету үшін. Және де өзінің бекітілген полясы бар, алаңы бар, арнайы су өлшенген. Және бекітілген осы серкенің салмағы бар. Жасөспірімдер, жастар, ересектердің өзінің жеке-жеке бекітілген осы Қазақстан Республикасының заңдылық несі бар, ережесі бар. Соған сай сол ережемен барлығы осы ойнайды. Ал мынау көкпар ойыны уақытпен шектеледі ме? Иә. Мәселен, қанша уақыт беріледі? Екі бөлімнен тұрады. Біріншісі 20 минут, екі бөлімде 20-20 минуттан 40 минут ойналады. Арасында 10 минуттық демалыс бар. Футболдағыдай бір заменаға шыққан адам қайта кіруге болмайды деген жоқ. Бізде атың шаршаған кезде шығып ойыннан, атыңды демалдырып қайтып кіріп кетуге болады. Мүмкіндіктер бар. Ауыса береді. Ауыса береді. 12 ат, 12-сі кезек-кезек барлығы шығып ауыса береді. Және де арнайы жекпе-жекке деген аттар болады. Ол ортада бірге бір шыққан жағдайда, жаңа серкені бірінші алуға тырысады, бір-бірін итеріп, соған арнайы үйретіледі ол аттар. Жаңа қорғаушының шабуылшының рөлін атқармайды, олардың жұмысы тек жаңа ортадан серкені алып беріп, шабуылшыларға пас беріп жүру, қарсылас командаға беріп қоймау жаңа жұмыстары арнайы. Ол аттарға деген енді дайындығы өте көп, ол аттардың шамалы жануарлы жылқылар жаңа шыға бермейді, оған таңдаулы оның жұмысы былайша айтқанда көбірек шабуылшы қорғаушылардың аттарына қарайды. Бір жаттығу жасайсыздар, атпен бірге өздеріңіз. Оны арнайы үйретеді оған. Бағасы да жоғары болады аттардың. Осы жерде құнын сұрағым деп тұр, бір аттың құны қанша болады? Әртүрлі. Енді жұмысына байланысты негізі жаңағындай жекпе-жек аттар сол қымбатырақ болады. Мәселен, ең үздік сіздердің командаларыңыздағы аттың құны қанша? 15-20 мың доллар сол маңайда болады. Содан кейін жаңағы көтеріледі, төмендей беретіндері бар, 5-6 миллион теңгенің аралығында 7 миллион, 10 миллион деген сияқты. Бағасы жоғарылаған сайын аттың деңгейі жақсы деген. Машина сияқтыға. Темір тұлпар сияқты. Иә, темір тұлпар сияқты. Комфортына болады оларға десеңіз. Сол сияқты. Тамаша. Ал енді мынау біздің көрермендердің арасында кішкентай атқа қызығушылық танытатын, немесе көкпар ойындарына, ұлттық ойындарға қызығушылық танытып жатқан көрермендер болуы мүмкін. Сіздерге қарап үлгі алып отыруы мүмкін. Көкпаршы болам деген жасқа қандай кеңес бересіздер және нені басшылыққа алу керек? Қандай қасиеттер болу керек көкпаршының бойында? Адалдық қой, бірінші адалдық. Ары қарай өзіне тәртіп болу керек. Одан соң дайындығы өте жақсы болу керек. Дайындық дейміз, басқасын айтамыз, бірақ қызығушылық болмаса ол көкпаршы шабандоз бола алмайды. Қызығушылық азарт. Қызығушылық болу керек. Бұл ойын азарттың ең биік шыңы десек те болады ғой. Бұған адам кірген адам қайтып шығу мүмкін емес қой. Жүрек болу керек. Намысты болу керек, жүрек болу керек қайтпайтындай. Өйткені бұл қауіпті спорт болғандықтан бұл жерде көптеген соққылар болады. Жаңағыдай қаншама мысалы жарақаттар алып жатады, сондықтан сондай нәрселерден қайтып қалмайтындай жігіттің бойында жаңағыдай сол жігерлік болу керек, намыс болу керек сондай нәрселер. Жақсы. Алда көкпар ойындарына дайындық бар ма? Қандай да бір қалада өтетін немесе енді мереке қарсаңында 22 наурызға қарсы ойындар ұйымдастырыла ма? Иә, әрине осы кеше ғана осы өзімізде болды. Наурыз қарсаңында осы Әрешін ауылында болды. Және де одан бөлек қазір біз оқу жаттығу жиындары болып жатыр. Қазақстан ел чемпионатына дайындалып жатырмыз. Алла қаласа осы алдағы сәуір айында болады, Қызылорда қаласында.
сол осы облысымыздан Қостанайдың намысын қорғауға барамыз. Сол жаққа былтыр Қазақстанның осы Қостанайдың тарихында тұңғыш рет фестивальде үшінші орын алып, одан кейін Қазақстан ел чемпионатында екінші орын алдық. Шығынға шығып финалға шейін барып, Қазақстан осы Қостанайдың тарихына кірдік десек те болады былай тұңғыш рет. Сол екінші орын алып, енді биыл Алла қаласа барлығымыз сол чемпион болуға деген ниетіміз бар. Соған әрекет жасап, қазір оқу жиынын жасап жатырмыз, жасап жатырмыз. Қостанай облысының көкпардан тарихын алтын әріппен жазып бастап жатыр десек те болады. Жақсы. Күтеміз. Нәтижелеріңіз көп бола берсін, жеңістеріңіз көп болсын. Алтын уақыттарыңызды бөліп, осындай керемет спорт түрімен аз да болсын мәлімет бергендеріңізге, ақпарат бергендеріңізге көп рахмет. Бізге берілген уақыт осымен тәмам, құрметті көрермен. Бір жарым сағат бойы бізбен бірге болып, қызықты ақпараттар тыңдап, әсем әуен естігендеріңізге көп рахмет. Алдағы уақытта кездесеміз. 22 наурыз бізде мерекелік шығарылым, тағы да хабарландыру айтып жіберген. Тікелей эфирде өте қызықты тікелей эфир болады, сондықтан жіберіп алмаңыздар. На сегодня это все. До встречи в эфире. До свидания.